Президент ертең Өзбекстанға мемлекеттік сапармен барады. Қасым-Жомарт Тоқаев өзбек басшысы Шавкат Мирзиёевпен келіссөз жүргізіп, екіжақты іс-әрекеттің өзекті мәселелерін талқылайды. Әрі тараптар өңірлік және халықаралық күн тәртібін қарастырады. Қазір қазақ президентінің бұл сапарына ресми Ташкент тыңғылықты дайындалып жатыр. Өзбек астанасынан Қорған Қонысбайұлы сөз алады. Өзбек жұрты туысын алыс сапарға шығарып саларда досын қазақ болсын деп бата береді. Қазақ халқының досқа адалдығын қатты құрметтейді. Ал бауырлас елді қазақ өз ағам деп сыйлайды. Осы сыйластыққа сыза түскен емес, екі жұрттың да оның басшыларының да бір-біріне деген ықыласыстық. Бұған дәлел 2019 жылы да осы жолы да президент болып сайланғаннан кейін Қасым-Жомарт Тоқаев алғашқы мемлекеттік сапарын өзге емес Өзбекстанға арнады. Қазақ басшысының мемлекеттік сапарына Ташкентте дайындық қызу. Қасым-Жомарт Тоқаевтың келуіне әуелі өзбектер мүдделі. Себебі ала шапанда ағайын негізгі серіктес саналатын Қазақстанмен көлік дәлізін дамытқысы келеді. Қазақстан занимает твердое третье место в внешнеэкономических. Қазақстан Өзбекстанның сыртқы саудадағы ең ірі үш серіктесінің бірі. Біздің елді Ресеймен және Еуропамен байланыстыратын автомагистраль мен темір жолдың бәрі Қазақстанның территориясы арқылы өтеді. Енді біз шығыс пен оңтүстікке жол ашатын өзге де бағыттарды дамытуды жоспарлап отырмыз. Екі президенттің кездесуінде осы мәселе қаралады деп ойлаймын. Қазақ пен өзбек арасында жүк керуені тоқтаған емес. Арадағы тауар айналымы биылғы 9 айда шамамен 3,5 миллиард доллар болды. Бұл сан былтырғы кезеңмен салыстырғанда 33%-ға көп. Біздің елден Өзбекстанға негізінен бидай, ұн, темір бұйымдары, көлік, мұнай өнімдері кетеді. Қазақ та өзбектен көлік сатып алады. Одан бөлек жеміс, көкөніс, кірпіш, қыш бұйымын тыңайтқыш импорттаймыз. Енді ағайынды екі ел алып сатумен шектелмей, бірлескен жобаларға басымдық бермек. Мы начали реализацию совместных проектов промышленной кооперации. Біз автомобиль өнеркәсібінде, жеңіл өнеркәсіпте, фармацевтикада, тұрмыстық техникада бірлескен жобаларды жүзеге асыра бастадық. Осының барлығы халықаралық қауымдастықтың назарын аударады. Әрі екі тарап халықаралық алаңдарда бір-бірінің бастамаларына зор қолдау білдіріп, ортақ ұстанымдарды алға тарта бастады. Тоқаев пен Мирзиёевтің арасындағы тығыз диалогқа мына деталь дәлел. Тек осы жылы екі президент телефон арқылы 12 рет сөйлескен. Қыркүйектен бері 4 рет кездесті. Идея взаимной связанности стала такой очень актуальной темой с точки зрения диверсификации транспортных маршрутов. Екі президенттің өзара байланысы әлемдік нарықтарға шығу тұрғысынан қарқын алды деп айтуға болады. Украинадағы жағдайдан соң қазір екі мемлекет те көлік бағыттарын әр тараптандыруға ұмтылып жатыр. Тіпті бұл тақырыпты Қазақстан мен Өзбекстанның сыртқы саясатының күн тәртібінде тұр деуге болады. Соның бірі Ауғанстан бағыты. Ауған жері арқылы темір жол салып Пәкістанға шығуға болады. Бұған қазақ та Ауғанмен шекараласып жатқан өзбек те мүдделі. Әйтпесе қазір Пәкістанға шығуға мүмкіндік аз. Сапар кезінде бұл мәселе де қаралмақ. Ақорданың ақпараты бойынша екі президент сауда экономикалық, мәдени гуманитарлық және көлік транзиттік ынтымақтастықты одан әрі нығайту жолдарын талқылайды. Екі жақты шарт пен келісімге қол қойылады деп жоспарланып отыр. Қорған Қонысбайұлы, Ерлан Наурызбаев, Елмұрат Сейдаханов, Өзбекстан, Ташкент.